Жамбыл өңірінің шаруалары биыл өнімді мол жинады. Жуалы ауданының дала еңбеккерлері техникалық дақылдардың көлемін едәуір арттырған. Мәселен, жергілікті шаруа Керімқұл Бегалиев өзге диқандарға қарағанда жылда картопты көбірек алады. Өйткені егу технологиясы тың, техникасы жаңа. Қазір ол әр гектардан 300 центнерге жуық өнім алып отыр. Керімқұл Бегалиев картоп егуді тәуелсіздік алған жылдары қолға алған. Бастапқыда 1,5 ғана гектардан бастаған шаруа қазір алқапты 100 есеге арттырды. Голландиядан картоп тұқымын алғызып, сапалы өнім ала бастады. Кәсібі кеңейген сайын сұраныс тарта түсті. Сондықтан шаруа өнімді еселеу мақсатында еңбектеніп жатыр. Өнімділігіміз былтырғыдан да зор болып отыр. Себебі мынау жаңадан соғылған Көксай каналының суы көбінен келіп, 6 судан өткіздіріп, қазір 270-280 центнерден өнім алып отырмыз. Бұл да жақсы нәрсе. Терілген картоп голландиялық әдіспен жарақтандырылған қоймада сақталады. Мұндағы негізгі жұмысты осы елден әкелінген техника атқарады. Қондырғы дақылды үш түрлетіп сұрыптап, шергендерін бөлек шығарып береді. Қазір алқапта да науқан қызу. Шаруа қожалық ұжымы картоптың 40% жинап алды. Бұл жұмыстарға жергілікті ауылдардан 100-ге тарта адам тартылған. Мен негізгі жұмысым осы картошка қопару. Күнде азаннан кешке шейін осыман жүреміз. Күнде бір 2 гектар аударамыз. Бір 10 гектардай аударып қойдық. Бір аптада бітеміз, жауын шашын болмай. Үлгереміз. Биыл облыста 14 мың гектар жерге техникалық дақылдар орналастырылған. Орта есеппен гектарынан 220 центнерден өнім алынуда. Межеленген алқаптан 220 гектардан жиналса, 200 мың тоннаға дейін жиналу жоспарланды. Өзімізді толығымен қамтамасыз етіп отырмыз. 100% қамтамасыз етуге мүмкіндік бар. Енді сырттан алып сатарлар алып келеді, Қырғызстан Республикасынан басқа да. Негізінде өзімізді қамтамасыз ете аламыз. Жалпы облыс бойынша 8700 гектар жерге картоп егілген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 200 гектарға артық. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы, Хабар 24.